Күннің екінші жартысында Қазақстан Республикасының премьер-министрінің орынбасары Бердібек Сапарбаев облыс орталығындағы бірнеше нысанды аралады. Вице-премьер әмбебап теннис орталығында болды. Кейін облыстық ауруханаға соғып, ақхалаттылармен жүздесті. Мұнда өңіріміздегі емдеу мекемелерінің материалдық-техникалық базасы мен міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесі туралы сөз қозғалды. Бұдан соң вице-премьер Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университетіне ат басын бұрды. Мұнда студенттер, еріктілер және үкіметтік емес ұйымдардың өкілдерімен тілдесті. Жұмыс сапары соңында Бердібек Машбекұлы қаламызда биыл ғана қолданысқа берілген нөмір 25-ші орта мектепте болды. Су жаңа білім ордасымен танысып, педагогтермен кездесу өткізді.